Жеке деректері құпия болмай қалды. Желедегі алаяқтардың кесірінен қарапайым жұрт талай мәрте сан соқты. Қазір халықты тонаған хакерлердің ізіне түсу қиынның қиыны. Мамандар әзірге алаяқтардың қалтасына түскен 12 миллиард теңгенің тек 250 миллионын қайтарып үлгерді. Сондықтан жауаптылар кибер қауіпсіздік заңнамасына біраз толықтыру енгізді. Өзгерістер жайында тікелей эфирге қосылған әріптесім баяндап береді. Алмагүл, кеш жарық, сонымен салада қандай жаңашылдықтар бар? Алмагүл. Қайырлы кеш, Темирес. Бұдан былай Қазақстандағы компаниялар сақтандыру қызметтерін қолдануға міндеттеледі. Қандай да бір мекеменің жеке деректері тарап кетсе, зардап шеккен қызметкер қажетті төлемдерді оп-оңай өндіре алады. Жауаптылар кибер қауіпсіздікті күшейту үшін осындай қадамға бардық дейді. Әрі бұл қолында жеке дерегі бар компаниялардың жауапкершілігін арттырмақ. Компания, которая обращается к страховщикам, она будет, компания будет платить страховщикам. Если потом эта компания допустит утечку, тогда граждане будут уже обращаться за возмещением в страховую компанию. И выплаты получат из страховой компании. Жеке дерегі көпке жария болған тұлға өзін алаяқтардан қорғай алады. Яғни азамат ЮГОВ кабинетінде стоп кредит тетігін басып, 6 ай мерзімге несиелерді алудан ерікті түрде бас тартуы керек. Сәйкесінше хакерлер қолында бүгде адамның жеке дерегі бола тұра қулығын жүзеге асыра алмайды. Ол жаңағы ЮГОВ-қа кіріп, стоп кредитті басып, ешқандай да банк, мысалы, кредит алмасын деп, соны басып қойғыр. Қазіргі кезде ЮГОВ мобайлда, мысалы, ол 6 айға дейін мерзімде тұр. Бірақ та кез келген уақытта, егер де өмірде әртүрлі жағдай болады, адам сол стоп кредитқа кіріп, жаңағы галочканы алып тастаса, сол уақытта ол ашылады, сәйкес кредитті ресімдеп, қайтадан кіріп жауап қойға болады. Қызмет көрсету саласындағы мекемелер жеке куәліктің көшірмесін талап етсе, сіз бас тартуға құқылысыз. Себебі бұл да заң аясында қаралатын мәселе. Егер тиісті мекеме заң бұзса, айыппұлар қалай? Все, наверное, с этим сталкиваемся. Если приходим в гостиницу, то обязательно раньше требовали документ, удостоверяющий личность, при этом пытались его каждый раз там отсканировать и бумажную копию хранить у себя. То же самое, в принципе, происходило ранее и в банках второго уровня, и в других организациях. То есть на сегодняшний день собирать копии бумажные документов, удостоверяющих личность граждан страны, запрещено законодательством. За это есть штрафные санкции. Еңбек нарығында киберқауіпсіздік саласындағы мамандардың тапшылығы байқалады. Сондықтан жауапты министрлік гранттардың санын ұлғайтып отыр. 2022 жылы 2600 грант бөлінсе, былтыр олардың саны 3600-ге жетті. Бұдан бөлік ақпараттық қауіпсіздік жедел орталықтарының саны да артып келеді. Биылдың өзінде 10 ашылды. Мендегі бар ақпарат осы, сөз тізгіні өзіңізде.